діни экстремизммен күресудің жаңа әдістері басты назарда Қарағанда дөңгелек өстілге қатысушылар осы мәселені талдап таразылады Әрғырай біздің түсіру тобымыздан естіп Жатағымдар мен күрес 21-ші ғасырдың ең өзекті мәселелерінің бірі қоғамда қылаң беріп жұмысқа рекетін жүзеге асырғысы келетін ұйымдарға қарсы ақпараттық түсіндіру топтардың алар орны зор олардың құрамы теологтар мен дінтанушылар және азаматтық ұстанымдары берік адамдардан жасақталған ал тараптар халық бір болса экстремизм өздігінен бәсеңдейтінін айтады концепция единства консолидация она бірлік ұғымы әрқашан бәрінен жоғары болады біз азаматтарымызды сирияның қауіпті аймағынан қайтарған жусан операциясы қазақстандықтардың барлық мәселелерді шешу жолында бей жай қарамайтынын тағы да айқындап берді бұл соның дәлелдеуді қажет етпейтін айғағы дер едім келелі кездесуде қатысушылар экстремизмге қарсы іс қимылдың жаңа әдістерін талқылады әсіресе тараптар интернет желі арқылы желігетін бүлдірік ағымдарға тосқауыл қоюдың тезистерін егжей тегжейлі ортаға салды сондықтан ақпараттық түсіндіру топтарының мүшелері осы бағытта өз жұмыстарын жандандыру тиіс дін саласының мамандары ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері әлеуметтік желідегі діни экстремизм мен терроризмге қарсы насихат жұмыстарын күшейту қажет яғни деструктивті ағымдардың арбауына түскен адамдарды оңалту теологиялық психологиялық тұрғыдан көмек көрсету болып табылады түптеп келгенде алдын алу жұмыстарын ширатқан жөн дін істері басқармасы тарапынан мұндай дөңгелек үстелдер үнемі тұрақты өткізіледі айта кету керек қазір қарағанды облысының аумағында 19 ақпараттық түсіндіру тобы құрылған олардың қатарында 317 адам жұмыс істейді жанбота рахметуллаұлы жайнат дәуітжанұлы аман аманжолұлы сарыарқа телеарнасы